Балаларға базарлық. Бүгін Арыс қаласынан келген 50-ге жуық олғыз оқушылар сарайына экскурсия жасады. Олар түрлі технологиялармен танысты, ойындар ойнап, уақыттарын қызықты өткізді. Толығырақ келесі бейне материалымызда. Бұл Арыс қаласының олғыздары. Олар қаламызға жексенбі күні келгені мәлім. Бүгін балалар оқушылар сарайын аралап жүр. Меймандарды мұндағы террария аймағы бейжай қалдырмады. Барлығы бірде үлкен экранның маңына жиналып, қызықты ойындарды ойнауда. Солардың бірі Әкімхан Ералхан. Ол Петропавлға 11 жасар інісімен келіпті. Мам Петропавлға інімен келдім. Ауа райы орташа жаңбыр жауды. 24 маусым күні болған жойқын жарылыс арыстық әр баланың есінде. Бірақ қазір бұл жайтты ұлғыздар бірер сәтке ұмытқан секілді. Себебі олар оқушылар сарайында түрлі технологиялармен танысып, уақыттарын қызықты өткізіп жатыр. Мұндай демалы 8 жасар Абылай Есімбекке ұнаған екен. Петропавл қаласы жақсы екен, маған ұнады. Лагері де жақсы екен, таулары бар екен, салқын екен. Қалалар күшті екен, 17-шілер бар екен. Мен бірінші рет келіп тұрмын бұл жаққа. Арыста бұндай жер жоқ 17. Оқушылар сарайының ұжымы алыстан келген кішкентай қонақтарға ерекше дайындалыпты. Олар көтеріңкі көңіл күй сыйлау үшін түрлі ойындар әзірлеген. Солардың бірі виртуалды шындық көзілдіріктері. Дәл осы ойын ұл-қыздардың қызығушылығын тудырды. Хочется, чтобы они забыли. Біздің басты мақсатымыз – балаларға жақсы көңіл күй сыйлау. Қонақтарымыз болған оқиғаны ұмытқанын қалаймыз. Тағы Арысқа барған кезде ата-аналарына демалыс жайлы әңгімелеп, қаламыздан алған әсерлерін жеткізсе дейміз. Әр бала бақытты болуға лайықты. Айта кетейік, біздің өңірімізге Арыстан 50-ге жуық ұл-қыз келген болатын. Олар бір ай бойы Алтын Күз лагерінде тынығатын болады. Оған қоса қаламыздың көрікті жерлеріне экскурсия жасайды. Дана Сәлімқызы, Жұлдызбек Ермұқанов, муниципалдық телеарна.